жаһандық деректер базасын әзірлейтін нумбео порталы жақында медицинасы мықты мемлекеттердің тізімін жариялады сапа жағынан қазақстан 96 елдің ішінде 58 сегізінші орынға ие болды әрине көштің соңы емес дегенмен көңіл көншітетін нәтиже деп тәйтуға айтуға бармайды Жасыратын жоқ баса орып балтыры сыздағанның бәріне сапалы ем дом жасалмайды неге бұлай болды осы сұраққа жауап іздеп көрдік эфирде анығында әлгі рейтингте негізінен дәрігерлер біліктілігі құрал жабдықтар емдеу құны, құны қысқасы маңызының бәрі ескерілген нәтижесінде елдегі емханалардың сапасы сын көтермейді деген тұжырым пайда болып төге болады қош көрсеткішті көрсетейін көшті тайвань елі бастап тұр бұл мемлекеттің индексі 86. ал одан кейін оңтүстік корея мен жапония орналасқан бұлар енді шың басындағы мемлекеттер ал одан кейін төменге түсеміз біртіндеп медицинасы әлсіз мемлекеттер шыға бастайды мұндағы қазақстанның индексі алпысқа таяп тұр бізден кейін ресей пәкістан вьетнам кувейт оман сынды елдер тұр ең қызығы біздегілер өркениет деп санамайтын шри ланка оңтүстік африка кения тіпті шағын люксембург бізден бірнеше сатыға озып кетті бұлай болуына не себеп болды көптің көкейіне осы сұрақ келетіні түсінікті бағадан бастайық бір жылдың ішінде елде емделу құны он пайызға өсті әсіресе түркістан қарағанды және ұлытау облыстарында баға қатты қымбаттаған құны жағынан батыс қазақстан ақтөбе атырау өңірлерінің көрсеткіші жақсы мұнда да баға өсті бірақ салыстырмалы түрде өзгелерден жақсырақ бағаның да басқаның да мәселесімен ауылдағы ағайын жиі бүгінде ел халқының 41%-і, дәлірек айтсақ 7 миллион 800 мың адам ауылда тұрады десе де оларды сапалы медицинамен қамту қиын болып тұр өкінішке қарай бірқатар себептерге байланысты ауылдық жерлерде денсаулық сақтау мәселесі қордаланып қалды медициналық көмектің қол жетімділігін артыру ауылдық жерлерде маңызды мәселеге айналып отыр бұның барлығы ескірген материалдық техникалық базаға дәрігерлер мен медициналық персоналдың тапшылығына медициналық техниканың жеткіліксіздігіне дәрі дәрмектерге қол жетімділіктің болмауына және басқа да жайттарға байланысты иә yeah, мәселе күрделі қазір 200-ден астам елді мекенде медициналық мекеме жоқ 400-ге жуық ауылда емханалар жалға алынған одан бөлек мамандар тапшылығы да өткір қазір жауаптылар осы мәселеге үлкен мән беріп отыр медициналық ұйымдардың кадрлық әлеуетін нығайту үшін резидентурада медицина кадрларын оның ішінде акушер гинекологтар неонатологтар және анестезиолог реаниматологтар сияқты арнайы және тапшы мамандықтарды даярлауға арналған гранттардың саны бір жарым мыңға дейін ұлғайтылды сәби өлімі де артып келеді өткен жылмен салыстырғанда 6,5% бүтін оннан бес процентке артқан әсіресе қостанай облысы мен шымкент қаласында жағдай ауыр байқағандарыңыздай олқылық көп ал оның орнын толтыру үшін не керек қазір елде денсау ұлт ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту сияқты ұлттық жобалар бар осы арқылы саланы дамытып қана қоймай өлім жетімнің деңгейін азайту ойда бар жоспарда бірнеше жылдың ішінде ауылды түгел медицинамен қамтып елдегі ақуалды оңалты тұр ал бұл міндетті орындау жауаптылардың ойында. анығы осы